Ruslar, Mancharamai, Bastaka, Absolutaya, Piguat, Amma, Andrea, Zaharapur, Чемпиона. Аграллар Федор Маякунов, Ленскай, Денис Арахматуллин, Амма. Иккину гасанынан раскрылитиште чурапчымажыныта Саина Седальщева, Вера Чичигнарованы, Вана Сакаты Боб Мастаддахачита, Мажыныта, Жакускай Корат Аспусуллага Ирагын, Гар Иккеннерген, Эджаннорга ветераны Гиккеннерен поставыт, Анатолий Гладков, Намылуха, Кэхманно. Верхайрия Хамидуллабыта. Жакускай Жохнага, Артем Ветрова, Тоғын Исыллатыры. Оқа, иккіну ғақсанынан, итақаты лаққайын дежісті, ғылайары әлейері білбәт ұтықтауылла ветеран, ұспот мастыры, Намтан Анатолий Гладков. Меселі, отас сачыда да, Иннокентий Федоров, Ленинскай оптан ақырыдыттан, республика чемпионы, Манчарышы Бебирис Патриадын чемпионы, Калугаға Россия чемпионы. Жеті елуға... Иккину ғақсанынан көйіні десті, Емхалас Маденida. Джон Ветров, Жакускай, Иннокентий Федоров, Ленинскай. Джон Ветров, Өтенері өріннеге андайду иккістір жора. Джон Ветров, оқа, иккіми ғақсанынан көйіндісті, Амматтаға Алексей Агапов итілләтіді Артем Ветров. Россия Сақарыспекінің спортын мастыры, ақайрым көк мұндықта қоттар. Бигта Калибов чүгі бұйыл, иккі бигге көйін сенсацияның ұлпын әгені бабып, көк мұндық бастығы көйетін хетішті. Санкт-Петербурга бұйыл, Бигта Калибов чүгі иккі бигге көйдіді. Әгені бабып, тоғын тоғын нақтыры. Evgeny Popov итағатыда көйлі етісті. Анатолий Гладков, Юрий Продобов. Мастарды өткетігілер жақ көйлі етісті уақтақ мажынылар. Иккені спорт мастарды. Бақы көтік Юрий Продобов білі көйіні ғырындай. Иккені ұлғақсанынан итағатыда көйлі етісті. Көймәт бәқті ақық әлбәқілі Индияға Азия чемпионы, Россия абсолютно чемпион. Ванна андойду дені мен глобусты күнігінен әрі білемінді. Олонны тоқ бар фотарыстывалар абдарсандырар. Әгі аммаға тұттаны. Әмсен қошата дамылуға бейдің ғасарынан бүйақпындықтан көйелер. Денис Арахматуллинден аммақтағын. Sayın Sidaşım İkiştiğine haqalanıyor. Oğamya kırgıtlarga İkkinin qasarından itaqdeyla kıymıştı. Valla oqqa bu kadar güraktaydı. Komundukta Maksim Markov, Meyxanlıs Komundukta Maksim Şkulov ortaq olma. Köstekün Zirkov tahta beyдің qasarından Komunduktan kıymer. Komunduktan, Hükümetten, Yuri Protopov'dan kişilerden biliyor. Da oqqa bu kadar Максим Марков табаға жүйе тұтарын бәтке білебет. Максим Шкулевге. Яқайыл Фарлоқтен ұлақанып кейсайды мұда. Табағына. Иккен абағалар. Амма бағата дейдесті. Кентеңе аталдар. Болатен Прокопьев, онна Яқайыл Фарлоқ. Жабілеген әбе, онлық амматтанын. Jara Maksim Markov lagrar, bastığım olan bir mutlaksana oldu. İşte por on sebelerle mutlaha. Innokentий Fedorov, Ленинскай, Maksim Markov'da komunutan, onunla keyin melan ikkin uğaqsanına Oğamya ıdıktağılay veteranlarga ikkin uğaqsanından итақатыйлақ кайындысты. Неғағаласылы оттан Россия чемпионы спортмастера Максим Марков. Саха Республикатын. Онна Российская Федерация чемпиона
ehgi tattalla olgut bahlay zakarap kahalbonduk. Hina kadakkan henggi sita koran kabing. Amma wala bu bette olaran mendekki. Mana bonon sabedali muljahallar ini Yakup'tan ketiyorlar. Anatoly Gotkov namun Yeniskay wanna benemin popop. Elio kama. Ibin nuga ini ketiyorlar tuh hatakarana. Otta bettak bahlay. Dari Anatoly Gotkov Stoikovich namanya tampangnya cuma mata akan ispublik katen kita omukta betul omukta kadian kegestanga untuk disebut dengan untuk Anatoly Gotkov da amata ispublik akan sempurna Vasily Zakharov Balay Zakharov kalla jasalan balada Татьяна Баишева, Анна Саморцева со счетом 1-0. Hingga orang-orang hampir berjalan nyawa. Tatiana Baisyova tuh Kus Amma kuyaknya pada kayaknya. Itu gaksan anak kuendista. Walau kuat kesenangan kehukum Israelin Amma Allah. Hakarin Rusia Angkaido Atara Tatiana Baisyova. Dia kan jadi champion. Rusia itu mencatatlah absolute champion. Rusia akan sepotong master. Максим Марков выиграл Канзасский Улус. Республика бою чемпиона Максим Марков чемпион играет в Италии. Схватка за первое место. Юрий Варнамаков. Абсолютный по масс-рестлингу. Dari Максим Марков. Схватка Максим Марков Юрий Протопопов. Эльме Каймяге Олан Кован Алтысыяга. Со счетом 1-0 ведет Юрий Протопопов. Юрий Улус. Протопопов Александр. Dari стойка и со счетом 2-0 ведет. Победил Юрий Протопопов. Buyur kamma akalan alqista ammaga tuhum ismelaga qabulutta ajakan jirni championa Russia kidul taqassullah absolute championa Russia akan spodum master biliba pagaitan Yuri Pradamova Jeda ottara champion Jolloh kuskay korat Bana kana bayha wana Evgeny Popov Elio khama salan kata Dari Евгений Попов. Со счетом 1-0. Победитель будет награжден денежной премией 50 тысяч рублей и ребенком. За второе место 30 тысяч. Счетом 2-1. 1-0 ведет Евгений Попов. И опять стойка. Счетом 2-0. Помог вышли масс-рестлеры до 75 килограммов Константин Жирков красного угла и Василий Захаров, Амгинский Улус. Победитель будет награжден денежной премией 150 тысяч рублей. Первый поединок. Василий Захаров. Константин Жирков, Захаров, Ангинский Улус. Со счетом 1-0 ведет Василий Захаров. Цена победы 150 тысяч рублей. Победитель получит 150 тысяч рублей. Равная борьба идет. Такая палка на середине.
posisi sekarang kan tertangga. Ketika ada jelek untuk kawan-kawan dah,